Қытайдан шыққан коронавирус індетін бүгінгі күні 7711 адам жұқтырып, 170 адам көз жұмған. Әлемнің 17 еліне тараған қауіпті індеттен қорғану мақсатында көршілес елдер Қытаймен шекараны жауып жатыр. Күні кеше Қазақстан үкіметі де осындай шешім шығарып, шекараны жауып, Қытайға ұшақ, автобус пен пойыз қатынасын уақытша тоқтатты. 1 ақпаннан бастап жолаушылар пойызы, ал 3 ақпаннан бастап әуе қатынасы толық тоқтайды. Осы аралықта Қытайдағы туристерді жеткізу жұмысы жүріп жатыр. Сол елде жүрген 680 туристің жартысы елге оралды. Вице-премьер Сапарбаевтың айтуынша, алдағы күндері туристер толығымен әкелінеді. Аты жаман ауру шыққан Қытайда қазақстандық 400 студент оқып жатыр. Соның 98-і Ухань қаласында. Коронавирус індеті ең бірінші осы қаладан шыққан болатын. Үкімет Уханьдағы студенттерді елге әкелетін арнайы ұшақты дайындап қойыпты. Қайтамыз деген студенттерге, қазір біз енді самолетті барлығын дайындап қойдық. Аэропортқа Нұрсұлтанның немесе Алматының ұшып келетін болса, ешкімге оларды қатыстырмай, сол жерден біздің қызметкерлер, медицинаның қызметкерлері, шекара басқалары оларды күтіп алады, автобусқа отырғызады, жаңағы белгіленген емханаға алып келеді. Сондай-ақ вице-премьер Қазақстанда коронавирус індеті тіркелді деген ақпаратты жоққа шығарды. Өздеріңізге мәлім, WhatsApp желісінде белгісіз біреулер Қапшағай ауруханасына коронавирус жұқтырды деген күдікпен екі адам түскен туралы ақпарат таратқан болатын. Тексеру кезінде бұл ақпарат расталмады. Полиция Қапшағай қалалық жергілікті ауруханасында жедел жәрдем жүргізуші болып жұмыс істейтін екі адамды анықтады. Енді олар жалған ақпарат таратқан үшін жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Ал әлемді алаңдатқан індетке қарсы күресті күшейту үшін ел үкіметі қазынадан қосымша 1,16 миллиард теңге бөлді. Елімізде ешқандай коронавирус жоқ. Себебі мынау барлық шекарадағы жұмыстар күшейтілген, бақылаулар орнатылған, аэропорттарда, темір жол вокзалдарында барлығын тексеріп өткізеді. Кеше біз барлық бұқаралық ақпараттарда ол жөнінде жарияладық. Қазір кешегіні үкіметтің басшысы не қосымша мынау құрал саймандар, анау маска дейміз, одан кейін тағы да керек заттарды алу үшін неге қаулыға қол қойды. Оған қосымша 1,5 миллиард теңге бөлінген. Денсаулық сақтау министрінің соңғы мәліметінше, елге Қытайдан оралған азаматтардың ішінен 54-і ауруханаға жатқызылды. Осы азаматтардың арасында және шетелден келген азаматтардың арасында жоғары температурамен және де басқа да симптомлармен 54 азаматтар ауруханаға жеткізілді. Олардың диагноздары осы вирустық инфекцияға байланысты және мүмкін коронавирустық инфекциясының ауырымен байланысты ауруханаға жатқызылып, олардың арасында 16 науқас диагноз қойылып, емделіп, ауруханалардан шығарылды. Қазіргі күнде бүкіл ауруханаларда 38 науқастар емделіп жатыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.